коронавирус түбәнкамыға да келе. Зиян күріші табиплар күзету астында. Тимер юлда фожиға. Пенсионер қотын қызны поезд бәрдіре. Қорқыныш табылдық. Ғадеттен тышқалер министрлығы қызметкерлері кіші гәудесі үлішлері соңған пакет табалар. Ұлы күнні ғойлі әбіленгіні. Православия қолқы бұл екшембі пасқыны қоршолышақ. НТР каналы үзішінде уамите сізден олқылар топшыруын қорысы студия Дарушне Сибатова. Хайырлы кеш. Түбәнкама районында коронавирус юқтыруының бірінші ұшырағы расланам. Дүрес зиян күруші біздің шәрді тіркелген гіне. Ол береді ешеме. Бұл хоқта бізге өзі біздің мәғлімет шығанағы хабар етем. Түбәнкама ұлы Мәскеуден Қозанға қойта. Нәқшында анда COVID-19 ауыру ашықлана. Хазір ол топиплар күзету остында аның халі ұрташа деп бейеліне. Бұл хабар интернетті шоу-шу тудыра. Шәрдішлер фикірінше бұл бірінші ұшырақына түгіл коронавирус шәр предприятиелерінің бірсінде де ошықлана. Татарстанның оператив штабы бұл мәғлюметіні кере қоға. Пенсионер қотын қызына поезд бәрдіре. Оқиға бүгін ертен НКЦ тересінде болам. Оқиға орнына шундау біздің түшіру түркімішіға. Оқиға бүгін ертеңгі ұнар тересінде НКЦ қоршындағы темір юлда бола. Юлны шығарға тілеген қоттың қыз поезд остына әлеге. Нәтижеде аның гәудесін темір юлдан бірнеше метр ирақлықта табалар. Оқиға орнына аның тұрмыш іптеші хәм балалары келе. Темір юл қызметкерлері білдіруінше Түбәнкамалы юлны тиешсіз орында шыға. Пенсионер яқынлашып келуші поезд тауышын ишетмеген болырға мүмкін. Это именно то место, где нужно переходить пешеходом. Оно оборудовано, стоят специальные знаки для бдительности перед пешеходным переходом непосредственно на асфальте. Потому что многие люди идут, смотрят вот так вниз, слушают музыку в капюшонах. Написано, что снимите капюшон, вытащите наушники и так далее. Это именно то место, где нужно переходить. Но даже несмотря на все принимаемые меры, не получается избежать вот таких данных случаев. Біздің тұшыру түркімі машинист білен сүйлеші олмай. Юхиди инспекторлары сұраштыру ұздыралар. Белгілі болғанша тез орада тормызға басқан ұшырақта да поезд ұшындауық тұқты олмай. Бұл фажиғада кемнің ғайыплі екенін хықоқ сақшылары ошықлайшақ. Ғадеттен тышқалер министрлығы қызметкерлері мақсус үйретілген әтлер білен бірлікте кішінің гәуде үлішлерін табалар. Бұл лента ортында табылған ирод башының гәуде қолдықлары деп фаразлайлар. Есігізге түшірем, ирод башын март ойында табалар. Анлары пакетқа солонған ояқта табыла. Хазір бұл халлер бойынша жинет іші ашылған. Полиция қызметкерлері өтірілген иродның фоторобутын түзейлер. Аңа 30-50 яшлер тересі, шешлері қораңғырақ алтын тіші бар. Көпшілік Түбәнкамалар сұңғы орада кіртілген мақсус режимнан қанағат түгіл. Шул есептен полиция қызметкерлері ұздырған рейтлар біленді. Хықоқ соқшылары текшерулеріні күшейтелер, кішілерінің мақсус СМС пропуск болуын, әшілерінен берілген білішмелерін қорылар. Екеде инспекторлары да шәрінің түрлі нұқталарында кезу тұра. Ұзған тәулікте өз изоляция режимін бұзуны 116 ұшырағы ұшықлана. Әркім өзі үшін үшілей, ғайыш ебар, тоже дұрыс үшілейлердір енді, положено. Екшембі күні православия халқы пасқыны ұлы күні бейрем едешек. Бейремнің түп безеклері ол бұялған емірқалар хам кулич. Әйтірге керек мақсус режим уақытында шеркеулерге барып, ерірге кенеш иттелмей. Ең яқшысы бейремні ғойледе қоршылау. Кулич пішіруге мен бір стакан жылымса сүт, көкей, тұз, шүпре, езім, ванилин, салам, он салам, хәм юшақына басып көпіртем. Түбәнкаманың күрешінер жемғиеті өкелі Илмира Сидикова кулич рецепті білен ұртақлашам. Тырышып, еренмеше пішірсең, міне шондай ризық келіп шығам. Исәнлік, саулық, сәлеметлік тілейбіз. Байларыңыз имин, жеріңіз тыныш болсын. Бейремнің тағын бір атрибуты ол әлбәтті түрлі түсілерге бұялған юмырқалар. Аларына православия қолқа көп итіп әзірлей. Ғадет бойынша әлігі ризықларыны шеркеуге алып барып, мақсус ила ұздыралар. Тек бұйыл шеркеулерге барудан тыйылып тұрырға кеңеш етілі. Құрметлі крешін қардашларым, мен сізіні келесі христианлар үшін ин олы бейрем білен, пасқа бейрем білен құтласын келе. Құдай сізге, хәм сізнің туғанларыңызға исәнлік,
саулық бейсін. Христос тіріліп тұрған, шыннап тіріліп тұрған. Тынышлық проспектінде орнашқан Крешін приходы ұлы күнде ұқыла тұрған службыдан онлайн трансляция ұйыштырашақ, ұлтынле ұзашақ. Аны қорар үшін приходының ВКонтакте шелтеріндегі түркіміне кірерге керек болашақ. Трансляция Мурадиан орамында орнашқан Воскресенье Христовы шеркеуі түркімінде де алып барылашақ. Түбен Кама оқушысы Әмине Әмирова өз изоляции турында жер башқара. Әлігі роликны интернет шелтерінде қыздың әтесі Руслан Әмиров бастыра. Қыз жерда мәктепіне сағынуы турында сөйлей, үйде отырудан онлайн дәрістергіне құтқару турында айтам. Текстіні қыздың әтесі Түбен Камада тонылған музыкант Руслан Әмиров ижат ете. Әмине ісі 37-ші мәктепінің 5-ші сыныфында білім ала, музыка мәктебіне ири Нардуған ансамблінде шұғылдана. Отец ходил, купил печенье. По школе я скучаю очень, между прочим, Нижний Камск. Түбән Каманың татар ешләрі шиғыр сөйлеу бойынша челлендж башлап жібере. Бұ интернет роликларының бір түрі. Ұйыштырушылар ешләріне өзлерінің яратқан шиғырларын оқып Инстаграм бетінде бастырырға шақыра. Челленджіні 36-шы мектепнің оқушысы актив татар егіті Марат Мұхаметов башлап жібере. Ол Фәнис Яруллинның «Сен хақлы» шиғырын оқи. Сен нәрсе гіне десең де, бәхісләшмем сен хақлы. Менің яқлаушыларым жоқ. Әйершілік сенің яқылы. Майданға шығып жіңсәм де, ұссам да жеті затны. Сен жіңілдің дейсің екен, сен болашақсың қақылы. Сұғышта болған яқынлары торында язалар. Түбән Камалар ашы сұғыш иларын кешкен әтиенілері әбі бабалары торында ереклерге өтіп кірірлік істеліклері біле ұртақлашалар. Туғанья газетсының бүгін шыққан сонында Рәмзил Вәлиев әтилері Исмағил Вәлиев торында материал әзірлей. Газетының бүгінгі соны қолым болып шыға, иде отырғанда уақытны файдалы ұздырыр үшін Туғанья газетсын алып оқығыз. Әгір де сізнің сілер еңалықларығыз, ұртақлашыр қабірлерігіз болса, шолтыратығыз, езіғіз, келігіз, фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Аның номері 8917-90-73-077. Шолтыратулар тәулік әленесі қабыл етілен. Кешкі жидеде ісі еңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорырға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, барығызға да ұңышлы ял күннәрі. Сегізінші апрельді Түбән Камда бұлытлы күн, яңғыр еу күтілен күнді 7 түнде 2 градусқа қадар жылы болашақ. Синоптиклар форозлауынша келесі отнада құяшлы күндер сақланашақ.